Таң атпай сағат 6-да күйеуімді жұмысқа шығарып салдым да өзім ұйқымның планын орындауға кірістім. Ой, түсімде не көрмедім десеңізші, такси заказ беріп, онымен ұрысқап интернетте аяқ астынан хит болып кетіппін. Одан қалып Қытай деген қыз біздің үйге келіп өлеңін айтып жүр екен, жарық жұлдызым деп. Непонятка болып шошынып оянып пісміллә деп суымды ішіп алдым да қайтадан ұйқымның екінші планын орындауға кірдім. Бұл кезде енді тәтті түстер көрдім. Абилова мерей ұқсап, Дубай, Мальдив барлық жерде жүр екенмін. Бірақ шошып ояндым да сағатқа қарасам сағат 3 екен. Ал үйге қарасам үй вообще көшіп жатыр екен. Төсімде Мальдивта рахаттанып жүргенімді көріп, оянғанда осындай шашылатқан үйді көрген жаман екен, еще оны жинаған вообще жаман екен. Көз қорқақ, қол батыр деп ыдысты жуудан бастадым, бірақ соңында шаршап қалған соң осылай чиқылдата салайын дедім. Сосын газ жаққа барсам, ол мені көрдің ба деп тұр. Я, сені көрдім дедім да, оны да чиқылдатып жібердім. Комната әлі шашылып жатыр екен, оны да чиқылдаттым да, мына шкафта тоже жағаласып қоймаған соң, оны да чиқылдатып жібердім. Сосын дастарханды да чиқылдатып жібердім да, ал уже тамаққа чиқылдадым жетпей қалды да, оны қолмен жасадым.